Ақмола облысында оқушылар мен студент жастарға арналған жаңа болашақ сарайы қолданысқа берілді. Ата айтып тұрғандай, ғимаратта жастарға болашақтың озық технологиясын меңгеруге қажетті барлық жағдай қарастырылған. Көкшетаудың көркін ашқан ерекше еңселі болашақ сарайына бір мезетте 1300-ге жуық адам қатар келеді. Жоба құны 10 миллиард теңгеден асады. Почти 70 миллиардов тенге мы инвестировали на развитие нашего областного центра. Биыл облыс орталығы Көкшетауды көркейтуге 70 миллиардқа жуық қаражат бағыттадық. Қазіргі заманғы болашақ сарайы жобасы жастардың зияткерлік, шығармашылық қабілеттерін дамытып, спортта биік белестерді бағындыруға жол ашады деп білемін. IT технологияларға бағытталған үйірмелерден бөлек оқушылардың шығармашылық қабілеттерін шыңдауға арналған секциялар бар. Я очень люблю рисовать. Мен әсіресе майлы бойлылармен сурет салуды ұнатамын. Кен әрі жарық сарайдың ашылғанына өте қуаныштымын. Ал инженерия кабинеттерінде оқушылар мен студент жастар технологиялық прогрестің озық жетістіктерін пайдаланады. Бұл лаборатория бізде балаларға және студенттерге арналған, яғни 15 және 21 жас аралығындағы балаларға. Яғни бұнда балалар бізде күн энергетикасы, жел энергетикасы, бұл жаңадан келген бізге құрылғылар болып келеді. Яғни бұндай құрылғы енді көбінесе Европа елдерінде бар. Ал біздің жақта ол аз. Яғни бұл құрылғылар бізге негізінен теорияны тек қана біле қоймай, оны практика жүзінде зерттеуге мүмкіндік береді. Робототехниктер аэрокомпьютерлік саланы меңгерсе, биология және химия зертханасында оқушылар сан түрлі сараптама жасап, қазақстандық ғылымды алғаш етілуге үлес қоспақ. Ерболат Серікбай, Ермек Махметов, Информбюро, Ақмола облысы.